Сәлем алейкум, эфирде заман. Біз соңғы хабарларын айдынлатмаға девам етеміз. Студияда Мәвиле Мұхтарова. Чылышам. Бұндан тамамын 4 ел әвелсі Ярамадайыш халіне қаршылық көстірілмесі үшін мұйым бір күн еді. Қырымның юқары шурасы февральның 26-сына невбеттен тыш сессияны белгілеген еді. Анда референдум қарары қабыл етілечек еді. Милли Меджлис, Қырым парламенті өгінде Қырымыш халіне қаршы чыққанларыны топлады. Украинаға қол тұтып митингіне бір қач бин инсан эсасен Қырым татарлар келгені да. Юқары шураға Русия тарафдарлары да келді. Қалабалықлар башлады. Февральның 26-сына белгіленген сессия өледі олмады. Украинада бұл күнні Қырымның Русия халіне қаршылық көстеріп күні оларақ танымаға планлаштырылады.